Өмір деген өткінші бір өзен екен. Біреу баяу жүзіп өтеді, біреу тасыған ағыспен кетеді. Ал сен, әке, сол өзеннен алымды, сабырлы, таза жүрекпен өттің. Өзің кеткенмен жүректен кетпедің. Сенің ізің мөлдір су астындағы тасқа қашалған белгідей, өшпейтін, тозбайтын мәңгілік. Із қалдырдың жүректерде мәңгі өшпестей, мейірім мен жарығыңмен безендірген. Сен едің отбасының тірегі де, сабырдың, ақылдың бір үлгісі де. Әке болып қыздарыңа бағыт бердің. Ата болып немерелеріңе еркелік пен мейірімнен өз әлеміңді сыйладың. Әр құшағың көктемнің жылы таңындай, әр айтқан сөзің жүрекке сіңген өсиет. Сенің жанарыңда жұмсақтық тұратын, сөйлеген сөздеріңде тереңдік болатын. Үйге кірген әр күнің тыныштық, береке, жылулық еді. Ағайынға арқау болдың, жақсы сөзбен жан ерітіп, жаныңмен пана болдың. Сен барда шаңырақ биік, көңілдер тыныш еді. Енді міне үнсіз қалған үй іші, ал сағыныш түн ішінде баяу есетін жел секілді. Жүрекке салмақ салмайды, бірақ жанды тербейді. Көзіңе қарап мейір алған сәттер, даусыңды естіген кездер, қасыңда тыныш отырып дүние жайлы сөйлесетін сол күндер бәрі жүректе, бәрі тірі. Өткен күндердің әр сәті естеліктің шағылысқан сәулесі сияқты көрінеді. Сен туралы ойлағанда сағыныш қана емес, ризашылық оянады. Өйткені сен жақсы адам болып өттің, таза жүрекпен, түзу жолмен. Жақсы адамның ізі қалар жүректе, өшпейді ол ұмытылмас түбекте. Өміріңмен өнеге боп қалдың бізге, қадірің артар жыл өткен сайын. Біз сені сағынғанда аспанға қараймыз, өйткені сенің нұрлы жолың сол жаққа жалғасқандай. Сен кеткен жоқсың, әке, тек басқа бір мекенге көштің. Бізден алыстағанмен Аллаға жақындадың. Жаның жәннат төрінде болғай, нұрың шалқи берсін. Төккен мейірімің, айтқан баталарың, жасырын жасаған жақсылығың саған шырақ болып, сауап болып қайтсын. Біз сені мәңгі сүйіп еске аламыз. Жүректе сен мәңгісің, ажал жоқ саған. Сен қалдырған жарық өшпейді, сен қалдырған мейір жойылмайды. Біз үшін сен мәңгі тірісің, әке. Жүректе, есте, дұғада. Кіршіксіз туған анадан байлыққа барын балаған, баласын жарын бағым деп санаған. Жан едің қайтем нар адам, жарық ет жатқан жерінде. Сұраймын бүгін, сұраймын Алладан. Әкешім, орының бөлек өмірде, әкешім, жоқтығың батты көңілге. Әкешім, түсіме енші асқар тауым менің.